Мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен Араб Әмірліктеріне ресми сапармен барды. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің әлеуметтік желісінде жазды. Бүгін Қазақстан президенті Абу-Дабидің мұрагер ханзадасы шейх Мұхаммед бен Заид әл-Наһаянмен кездеседі. Басқосу кезінде екі жақты ынтымақтастық мәселесі кең ауқымда талқыланбақ. Одан бөлек осы елдің іскерлік топтарының өкілдерімен дөңгелек үстел өткізу жоспарланған. Ал ертең Қасым-Жомарт Кемелұлы аталған елдің бірнеше жоғары лауазым иелерімен кездеседі. Редактор